Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте құнарлы, пайдалы, дәмді және де өте жұп-жұмсақ духовкада пирожки пісіреміз. Мені қолдап, арнама тіркеле кетіңіздер. Ал бастайық. Ыдысқа су құямыз, сұйық май, қаймақ және де дрож, тұз салып араластырамыз. Үстіне ұн салып илейміз. Қамырымыз дайын болғанша картошкамыздың қабығын ашып, жуып дайындап қойдық. Енді кастрөлге саламыз, қайнағанын күтеміз. Енді қамырымыз да дайын болды, пюреміз де дайын. Оның үстіне қуырылған пияз және де қызыл бұрыш, қара бұрыш, дәміне қарай тұз қосып, жақсылап бәрін араластырамыз. Қамырларымызды домалақтап бөліп дайындап қойдым. Біреуін алып, әдемілеп, дөңгелетіп, жайып аламыз. Бұның үстіне пюреден 1 немесе 2 қасықтан саласыздар. Бір шетінен бастап әдемілеп түйесіздер, жақсылап жабыстырып, мынандай болу керек, немесе қалағаныңызша. Барлығын листке салып дайындап қойдым. Бір жұмыртқа алып бетіне жағасыздар. Ысып тұрған духовкамызға 20-25 минуттай піседі. Міне пісу барысында біздің пирожкилеріміз дайын болды. Олар өте әдемі, жұмсақ болып шықты. Сіздермен бірге болған сандуғаш. Менің арнама тіркеле кетіңіздер.